ақсу қаласы бойынша қаласында он жастағы баланы көшеде қаңғып жүрген ит қауып алған Атанасы бірден ауруханаға апарып ақ көмегіне жүгініпті қазіргі таңда баланың жағдайы жақсы ал үй жануарын бос жіберген үшін энергетиктер шағарының тұрғынына қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 408 ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды так ақсу оқиға ақсу қаласының калинин көшесінде орын алған баланың жағдай жақсы ал 58 жастағы иттің иесі әкімшілік жауапкершілікке тартылды айта кету керек 2020 жылдың қорытындысы бойынша 4 мұнға жуық үй жануарларының иелері нормаларды сақтамаған үшін жауапқа тартылды